сәлеметсіздер ма оқушылар математика сабағын бастаймыз бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы 17.5-тің көбейтіндісі 84.4-тің пен бөліндісі түріндегі кестеден тыс көбейту және бөлу бүгінгі сабақта сен кестеден тыс ауша көбейту мен бөлуді үйренесің кестеден тыс ауша көбейту мен бөлуді түсінесің кестеден тыс көбейту мен орындайсың бүгінгі сабағымыз түсінікті болу үшін алдымен өнердің бір түрі кескіндемеге тоқтала отырып бояуды тап ойынынан бастайық ол үшін өрнектердің мәнін табу арқылы сәйкестендіріп әр картинаның қандай бояумен салынғанын анықтап көр алдарыңызда 5 картина берілген әр картинада көбейтуге арналған өрнектер жазылған оның қандай бояумен боялғанын білу үшін өрнектердің мәнін табу сіздер. өздеріңіз байқағандай Әр өрнектің екінші көбейткіші 11 саны. 11 санын жүктесек 10 мен 1-дің қосындысы. Ендеше 14 пен 11-дің көбейтіндісін орындау үшін 14-ті 10-ға көбейтіп, сол санға қосамыз. Нәтижесі 154. Бұл акрил бояуы. Анар Абджанованың қысқы бақ картинасы осыған сәйкес екен осындай бағытта қалған өрнектердің мәнін тауып сәйкестендіресіздер іске сәт оқушылар дұрыс жауап байдар арқылы тексеріп көрелік біз бірінші картинадағы өрнекті таптық қалған, қалған картинаны тексеріп көрелік екінші картина атақты суретші әділхан қастеевтің көк жайлы ау картинасы 22 мен 11-дің көбейтіндісі 242. Бұл акварел бояуы. Үшінші, пашкованың Венеция картинасы 42 мен 11-дің көбейтіндісі 462. Бұл темпера бояуы. 4-ағымсалы Дюселхановтың Наурыз картинасы 35 пен 11-дің көбейтіндісі 385. Бұл гуаш бояуы. Бесінші, талғат Тюлеужановтың Арғымақ картинасы 23 пен 11-дің көбейтіндісі 253 майлы бояу сіздер бүгін бірнеше бояу түрлерін атап өтіп таптыңыздар және оны сәйкестендірдіңіздер жарайсыңдар керемет жұмыстандыңыздар енді келесі жаңа сабағымызға назар аударайық мұнда берілген өрнекті талдайық 17-мен 5-тің көбейтіндісін орындау үшін 17 санын жіктеп аламыз. Бұл 10 мен 7-нің қосынтысы. Енді үлестірімді қасетті басшылыққа алып, 10 мен 7-нің қосынтысын 5-ке көбейтеміз. 10 мен 5-нің көбейтіндісіне 7 мен 5-нің көбейтіндісін қосып, 50 мен 35 санының нәтижесі 85. 84 пен 4-тің бөлуді орындау үшін 84 санын жіктеп аламыз. Бұл 80 мен 4-тің қосынсы. Қосындыны санға бөлі тәсілін пайдаланып, 80 мен 4-тің қосынсын 4-ке бөлеміз. 80-ді 4-ке, 4-ті 4-ке бөліп қосып, 21 санын табамыз. Келесі үштан балы сандарды да осылай жіктеп орындалады. Олай болса, үшінші тапсырманы өз беттеріңізбен орындай аласыздар. Іске сәт балылар. өзіңді тексер алдымен бұл өрнекті шешпес бұрын үйренгенімізді еске түсіріп орындайсыздар бірінші өрнекте он мен жетінің қосынсы деп жіктедің бе әрине енді үлестірімділік қасиетті басшылыққа алдың ба дұрыс ендеше оның нәтижесі елу бір төрт пен он тоғыздың көбейтіндісінде өздігіңмен орындап көріп нәтижесін жетпіс шығардың тоғыз саны мен бөлуді орындау үш, үшке бөлуді орындау үшін 930 санын жүктеп алдың ба әрине ендеше қосындыны санға бөлу тәсілін пайдаландың ба дұрыс 930 дың отыздың үшке бөліп нәтижесі 310. 4 он төртінші өрнекті де өздігіңізден орындап 680 мен екінің бөлінісінің нәтижесі 340. жүз түсініп орындапсың өте Біліміңді пайдаланып, енді берілген бірінші бағандағы мысалдарды есептеу тәсілін түсініп, екінші бағандағы мысалдарды есептейсің. Ол үшін 204 пен 2-нің көбейтін түсін орындау қа 204 санын жүктеп, оны 2-ге көбейткенде 408 санын шығардың. 408 саны мен 2-нің орындау кезінде 408 санын жүктеп, оны 2-ге бөлдің. Нәтижесі 204 саны шықты. Ендеше біліміңді пайдаланып, төмендегі тапсырманы орындап көр. Орындай алдың. 304 пен 2-нің көбейтіндісі 608. 102 мен 5-тің көбейтіндісі 510. 604 пен 2-нің бөліндісі 302. 505 пен 5-тің бестің бөліндісі 101. Сіздер де осындай шешілді деген қойдамын. тамаша орындай алдың соңғы берілген тапсырманы орындау үшін бірінші бағандағы мысалдардың есептеу тәсілін түсініп біліміңді пайдаланып екінші бағандағы мысалдарды есептейсің ол үшін 242 санын екіге көбейту үшін 242 санын қосылғыштарға жіктеп аламыз нәтижесі біздерде 484. 484 санын 2-ге екіге бөлу үшін 484 санында санын қосылғыштарға алып екіге бөлеміз бұл жерде біз қосындыны санға бөлі тәсілін пайдаланамыз сен әри пайдаландың да дұрыс ендеше нәтижесі 242. осы өрнектерді пайдалана отырып төмендегі өрнектердің мәнін тап тамаша бұл өрнектердің де мәнін дұрыс шеше білдің қосылғыштарды жіктеп бөлгішке бөліп олардың мәндерін шештің бірінші өрнекте біздерде 628, екінші өрнек бес үшінші өрнек 221, және соңғы өрнек 132-ге тең сен есептеген өрнектер сәйкес келді деген ойдамын керемет жұмыс істедің ендеше бүгінгі сабақты қорытындылайық сен бұл сабақта кестеден тыс ауызша көбейтумен бөлуді үйрендің кестеден тыс ауызша көбейтумен бөлуді түсіндің кестеден тыс ауызша көбейту бөлінді орындадың егер бүгінгі сабақта берілген материалды жақсы түсіндім десең жасыл бояуды сабақта аздап сенімсіз болдым қиналдым десең сары бояуды мен түсінбедім десең қызыл бояуды таңдап рефлексия арқылы өз біліміңді бағала ендеше бүгінгі сабақтың барлығы түсінікті болса өзіндік жұмысты орындап көр 221 мен төрттің көбейтіндісі 963 жүз алпыс пен үштің бөліндісін үйден орындап шығарды деген сенімдемін келесі кездескенше сау болыңыздар